жиырмасыншы маусымға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, көп деген шаруаларды оңтайлы атқару үшін жайлы күн. Әрине, бүгінгі күні қиындықтар да алдыңыздан шығатын кедергілер де болады. Егер бар күшіңізді салсаңыз, дегеніңізге жетесіз. Бұл орайда өзіңіз сенім артатын, сізді ұятқа қалдырмайтын достарыңыздың немесе серіктестеріңіздің көмегіне жүгінуіңізге болады. Іскерлік әңгімелесулер барынша жақсы өтіп, жаңа серіктестер таба аласыз. Күннің екінші жартысы ерекше тақырыпты ашық сөйлесуге және айналаңыздағылармен барлығына ортақ тақырыпты көтеруге қолайлы уақыт. Сеніңіз, сіздің сөзіңізге барлығы құлақ асатын болады. Торпақ, шиеленіскен күн. Бүгінгі күні орын алатын оқиғалар сіз күткендей болмайды және бұл жағдайларда сізге өз жоспарларыңызды аяқ асты өзгертуіңізге тура келеді. Кейбір торпақтар осындай жағдайларда ашуға бой алдырып, мазасыздануы мүмкін. Алайда сіз сабырға келіп, өзіңізді қолда ұстай біліп, дұрыс шешімдер қабылдай аласыз. Өзіңіз сенетін адамдардың кеңестеріне құлақ асыңыз. Осындай кеңестердің арқасында қателіктерден сақтана аласыз. Бизнесіңізге немесе жұмысыңызға қатысты жағымды жаңалық келіп түсуі мүмкін. Кейбір торпақтар табысын ұлғайтуға мүмкіндік беретін амалдарды табады. Есіңізде болсын, сіздің кәсіби салаңызға қатысты жерлерде асығыстыққа жол бермеңіз. Тек жеті рет өлшеп, бір рет кескен қадамдарыңыз ғана тамаша нәтижелерге қол жеткізуге мүмкіндік береді. Егіздер, бұл күн жағымды болғанымен бос әурешіліктері басым. Өзіңізді пайдалы бір нәрсемен айналысуға мәжбірлеу қиынға соғады. Бағыңызға орай, кейбір шаруаларыңызды кейінге қалдыруыңызға болатын болса, кейбір шаруаларыңызды сенімді достарыңызға сенім артып тапсыруыңызға мүмкіндік бар. Олар сіздің шаруаларыңызды жылдам әрі тиянақты орындап шығады. Ал қаржылық мәселелерді шешу барысында барынша сақтық танытқаныңыз жөн. Есептерден қате жіберіп қоюыңыз ықтимал. Ақшаға, мүлікке қатысты жерлерде бүгінгі күні сіздің интуицияңыз сізді ұятқа қалдырып қоюы мүмкін. Қандай да бір жоспарланбаған сауда жасар алдында жақындарыңызбен ақылдасып алғаныңыз жөн. Олар сізге дұрыс таңдау жасауыңызға көмектесіп, орын алуы мүмкін үлкен сәтсіз шығындардан қорғап қалады. Шаян. Жақын адамдарыңызға барынша төзімділік таныта біліңіз. Себебі олармен жақсы қарым-қатынастарды сақтау үшін төзімділік пен сабырлық сақтау міндетті түрде қажет. Алайда бүгінгі күні отбасыңызда сөзге келіп қалу жағдайы орын алуы ықтимал. Ұрыстың орын алуына жол бермегеніңізбен жақындарыңыздың бірінің сізге өкпелеп қалуынан қашып құтыла алмайсыз. Кез келген түсініксіз жағдайларды дереу шешіп алуға тырысқаныңыз жөн. Бұл ушыққан жағдайларды алдын ала шешіп, жағдайдың насырға шауып кетпеуінен қорғайды. Ал жұмыс пен басқа да пайдалы шаруаларды атқару үшін бүгінгі күн барынша қолайлы. Сіз өзіңіз үшін маңызды шаруаларға бар назарыңызды бұрып, оны шешу үшін еш нәрсеге қарамастан аяғына дейін жеткізе аласыз. Арыстан, бүгінгі күні өзіңізді қалай дұрыс ұстауға болатынын таңдау және түсіну қиынға түспек. Интуицияңыз сізге өзіңізді көрсетіп, қолыңыздан келетін нәрсенің барлығын айналаңыздағы адамдарға паш ететін уақыт келді дейді. Алайда сіз тәуекелге барғыңыз келмей, ең қауіпсіз жолды таңдауды жөн көресіз. Бірақ та ойлануға ұзақ уақытыңызды бөлмегеніңіз дұрыс. Бүгінгі күні өз мүмкіндіктеріңізді жіберіп алғаннан гөрі, кішігірім қателіктерге бой алдырғаныңыз жақсырақ болмақ. Қазіргі уақытта сізге жақындарыңыздың қолдауы қажет. Олардан қажет болса, көмегіне қолдау сұраудан қысылмай, өз уайымдарыңыз бен қорқыныштарыңыз болса, сол жөнінде де ашып айтуыңызға болады. Жақындарыңызбен өз жоспарларыңызды бөлісу барысында жоспарларыңыздың әлсіз тұстарын байқап, қандай кедергілердің тұрғанын да аңғаратын боласыз. Бекеш, әңгімелесулер үшін аса қарапайым күн емес. Бүгінгі күні сіз айналаңыздағылардың кемшіліктерін жақсы байқайсыз. Сол себепті сізге жағатын адамдардың саны аз болмақ. Оның үстіне сіз олар жайлы не ойлайтындығыңызды ішіңізде бүгіп қала алмастан сыртқа шығарасыз. Ең сорақысы сіз бұның қандай жағдайларға алып келуі мүмкін екенін ойламағандықтан
ұрыстың орналары сөзсіз. Барынша түсіністік танытып, өзіңізді қолда ұстауға тырысыңыз. Осының арқасында түрлі проблемалардан өзіңізді сақтай аласыз. Бүгінгі күн жұмыс жасауға, басқа да маңызды әрі пайдалы шаруаларды атқаруға қолайлы. Сіз қандай шаруаларды жедел шешу керек, қандай шаруаларды кейінге қалдыруға болатынын әрқашанда дұрыс ажырата білесіз. Шаруаларды дұрыс реттеу жеңіске апарар тура жол. Сонымен қатар, бүгінгі күні қаржыға қатысты мәселелердің оңтайлы шешімдерін табуыңыз да ғажап емес. Таразы. Таразыларға бүгінгі күні оңай келетін сәттіліктер мен жеңістерден үміттенбеуге кеңес береміз. Бүгінгі күн жағымсыз тосын сыйлар әкелуі мүмкін. Кейбір шаруаларыңызды аяғына дейін жеткізуге мүмкіндік бермейтін жағымсыз әрі ыңғайсыз жағдайлардың орын алуы да ықтимал. Алайда интуицияңыз мұндай жағдайларда не істеу керектігін және жағдайларды қалай түзетуге болатынын білдіре алады. Сіз ешқандай да қолдау көмек күтпеген адамдар сізге бүгінгі күні көмекке келуі мүмкін. Сонымен қатар, бүгінгі күні сіздің беделді серіктестеріңіздің де пайда болуы ғажап емес. Егер қаласаңыз, осындай беделді әрі нақты мақсаты бар адамдармен жақсы достық қарым-қатынасты орнатуыңызға болады. Сарышаян, бүгінгі күні үйреншікті әрі ауыртпашылығы жоқ шаруалармен айналысуға кеңес береміз. Тәуекелдерге баруға жұлдыздар үзілді кесілді қарсы. Егерде қандай да бір бастамаларға кіріскелі тұрсаңыз, бұл шаруаны қолдайтын және бұған қарсы барлық ақпараттар мен деректерді таразыға салыңыз. Сонымен қатар, жаныңызда сізді қолдайтын адамдардың бар екендігіне көз жеткізіп алыңыз. Егер сіз өз әлеуметтік шеңберіңізді кеңейткіңіз келсе, еш қысылмаңыз. Өзіңізге қызықты әрі алдағы уақытта жақсы серіктес бола алатын адамдарды әлеуметтік желінің шеңберінде де табуыңызға болады. Дәл бүгінгі күні орын алатын танысулар алдағы уақытта жаңа достық немесе жеке қарым-қатынастардың бастау алуына себеп болуы мүмкін. Мерген, бүгінгі күні кішігірім проблемалардың орын алуы әбден мүмкін. Өзгелермен сөзге келіп қалулардан қашып құтылу оңайға соқпайды. Сізге айтылған сындарға сіз тым агрессивті жауап қайтарып, тез өкпелеп, тіпті айналаңыздағылармен жанжалдасып қалуыңыз да мүмкін. Тіпті болмашы нәрселер үшін де ұрыстың шығуы ықтимал. Қуанышқа орай, өзіңіз үшін маңызды әрі сыйлайтын адамдарыңызбен үлкен жанжалдың орын алуына жол берместен, олармен ортақ тіл табу қолыңыздан келеді. Бүгінгі күн басқасын қойғанда біліміңізді шыңдауға барынша қолайлы болғалы тұр. Өзіңізге алдағы уақытта шын мәнінде қажет болатын ақпараттарды жақсы есте сақтайсыз. Ал кейбір мергендер кәсіби мәнсабында жоғарылауына мүмкіндік беретін жаңа дағдыларды үйренеді. Тәуешкі. Тәуешкілердің бүгінгі күні таңғы уақыттан бастап байсалдылық танытып, уақытын текке жұмсамаса сәтті өтері сөзсіз. Маңызды шаруаларыңызға неғұрлым жылдам кірісіп, бар назарыңызды аударар болсаңыз, соғұрлым жақсырақ бола түспек. Айналаңыздағы адамдармен қандай да бір жағымсыз сөзге келіп қалулар орын алғанымен, сіз өзіңіздің байсалдылығыңыздың арқасында ұрыс жағдайының орын алуына жол бермейсіз. Өзіңіз үшін пайдалы әрі жаңа нәрсені үйренуіңізге мүмкіндіктер бар. Егер де бұрындары сіз маңызды сұрақтарды шеше алмасаңыз, қазіргі уақытта сол сұрақтарды шешу мәселесін қолға алуыңызға болады. Есесіне барлық нәрселер сіз үшін айқынырақ бола түседі. Соқұйғыш. Күннің алғашқы жартысы барынша сәтті болмақ. Егерде шын мәнінде сәттіліктерге қол жеткізіңіз келсе, бір минутыңызды да босқа жұмсамай, түске дейінгі уақытта барлық маңызды шаруаларыңызды атқарып тастауға тырысыңыз. Бұл орайда табандылық пен өз қалауларыңызды жүзеге асыруға деген құштарлығыңыз жеңіс туын қолда ұстауыңызға мүмкіндік береді. Бүгінгі күні қарсыластарыңызды артта қалдырып, шамаңыздың неге жететінін көрсете аласыз. Ал күннің екінші жартысында сізге дем алып тынығуға кеңес береміз. Сізді шаршататын шаруалар болса, кейінге қалдырыңыз. Күшіңізді қалпына келтіруге уақыт керек. Денсаулықтың саулығын қолдауға көмектесетін емдік шаралар мен дене жаттығуларын жасауға кеңес береміз. Осындай пайдалы әрекеттер сіздің денсаулығыңызды нығайтып, көңіл күйіңіздің жақсаруына ықпал етері сөзсіз.
Балықтар, сізді жақсы күн күтіп тұр. Жұлдыздардың қолдауын дұрыс пайдалана біліп, бұрынғы уақытта сізге өте күрделі болып көрінген мәселелерді қолға алуға тырысыңыз. Виртуалды әлемде түрлі мәселелерді талқылап, түрлі адамдармен араласуға қолайлы мүмкіндіктер бар. Сіз ортақ қызығушылықтары бар адамдардың басын біріктіріп, қолынан көп нәрсе келетін жақсы команда жасақтай аласыз. Кейбір балықтар бүгінгі күні бойынан кәсіпкерлік қабілетті байқауы мүмкін. Сонымен қатар ақшаның да түсуі ғажап емес. Түскен ақшаны жылдам жаратып тастауға тырыспаңыз. Сәлден соң бұл ақшаны қалай рет-ретімен жұмсауға болатынын ұғатын боласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.